Қайырлы таң, таңғы хабарда жұлдызды жаңалықтар. Белгілі композитор Еркеш Шакеев 7 мамыр күні Республика сарайында қайырымдылық кеш береді. Ұлының қазасынан кейін қабырғасы қайысқан маэстро енді еш шет. Шығармашылық жұмыстарын қолға алды. Еркеш Шакеевтің әндерін еліміздің дарындарынан бөлек көршілес елдердегі танымал әншілер орындап жүр. Кеш қатысушыларына тоқтала кетсек. А студия Карина Абдулина, Марат Бисенғалиев, Динара Султан Дуэт Эль, және Толқын Забирова, Мэтсо Тобы, және тағы да басқалары. Композитордың ән әлемінде ерекше қолтаңбасы барын білесіздер. Әр әннің өміршең болуы да тірлік тынысы болғанынан болса керек. Концерттен түскен қаражат көп балалы отбасылармен, әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға бөлінетін болады. Әрине, ел есіндегі ерекше әндерді көп айта берсек болатын шығар, ең үздігін бірге тыңдайық. Девочка в платьице белом грустною быть не умела, а теперь ты одна. Мюзикола тобының бұл әнін білмейтін жан кем деген, бірақ бұл жолы Карина Абдулина ғана өнер көрсететінін айта кетейік. Ал енді біз ақ көйлекті бикеш туралы ән тыңдап тұрғанымызда Нұрсұлтанның ақ халатты абзал жандары бой сергітіп, флешмоб ұйымдастырып үлгеріпті. Тәулік бойы жұрттың денсаулығын жіті бақылауда ұстайтын жедел жәрдем қызметкерлері деннің саулығы сәнді деген атпен жаттығу жасап би биледі. Әні таңдалғанға айқын да мәз, көңілдері көтеріліп мамандар да мәз, оларды көріп біз де бір мәз болайықшы. Бұл айқынның әніне қойылған арнайы би болатын, көңілдеріңіз көтеріңгі болсын, жаттығу жасап, немесе сүйікті әніңізбен қосыла шырқасаңыз, көңіліңіз әлде қайда көтерілетіні белгілі. Меломенде салауатты өмір салтын қолдайды. Олар өнерге алғаш қадам басқанда жасыл алаңда доп қуып, футбол ойнағаны естеріңізде болар. О, махаббат, қосу алу деп арифметикаға біраз бас қатырған болатын жігіттер, топ квартеттен триоға айналса да бағыттары өзгергемеген сияқты. Олар дауысыңды сағынған да деген әнге жаңа клип түсірді. Тағы да жасыл алаңда доп қуат, өздерімен өздері мәресер әйтеуір. Футболды меломендіктер қатты жақсы көретіні соншалық, үш күн клип түсірсе де, үш күнге таңдалған образда осы сүйікті ойындары қарастырылған. Көрерменге дайындап отырған өздерінің базарлықтары туралы барлығын ашып айтпай қояйық. Алдағы уақытта өздеріңіз көре жатарсыздар, бағасын бере жатарсыздар. Енді өнер қырандарының да көктем келгелі шабыттары еселеніп жүрген сияқты. Ән айтпайтын, астарлап әзіл айтатын жігіттер табиғат аясында әзілшінін араластырып, бір дубльді клип түсіріп үлгеріпті. Заман тобының көктем әні таңдалған, бұл жай емес сияқты. Жұлдызды жекпе-жек күтпеген жерден Ерденнің еншісіне емес, Мақсат Рахметтің еншісіне шешілгені белгілі. Ерденге рухани демеу болсын деген сияқты. Сонымен бір сәт елестетіп көрейік. Әзілкеш жігіттер ән айтып кетсе қалай болар екен? Экранға назар аударыңыздар. Көктем келді, аспан асты өзгерді, қауыршарған бәйшешекте көз көрді. Қызғалдақтай сарғалдақтай қыздар, қызыл сары гүл сыйлайтын кез келді. Қыдырып қайтам сұлуларға айтам ең тәтті сөздерді. Қош келдің көктем, көктен ортөкке, ғажапсың көктем нетке. Өнер қырандары алдағы уақытта өздерінің гастрольдік сапарларының басталғанын туралы айтқымыз келеді. Кеше ғана Ұзынағаштан басталған гастрольдік турне еліміздің әр өңірін аралап, мамырдың 4-ші жұлдызында Алматыдағы Республика сарайында думанды кешпен аяқталмақ. Өйткені олардың әр бағдарламасы көрерменнің көкейіндегі сұрақтарды қозғайтыны белгілі, сіздерде барып көзайым болыңыздар. Сөз соңында Астанадағы Жастар театрының жаңа репертуары туралы айтқымыз келеді. Елордадағы Жастар театры кішкентай көрермендерге Құлыншақ пен Бөлтірік ертегісін әзірледі. Әлемді әдеміліктен бұрын мейірім құтқаратыны белгілі.
Осы оқиға басты назарға алынған қайырымды құлыншақ бөлтірікпен танысады, достықтары қалай жалғасады екен, жалпы олардың арасында достық болу мүмкін бе деп отырған боларсыздар. Әрине мүмкін. Олардың жай таныстығы ұлы достыққа ұласқан. Себебі балалық санада қатыгездікке жол жоқ. Баланы мейіріммен тәрбиелеу керек. Осындай бағытта болсаңыздар, сіздер кішкентай бүлдіршіндерді жастар театрына ала барыңыздар дегіміз келеді.